Түркістан облысында 40-тан астам мұғалімді жалақсыз қалдырған күдікті ұсталды. Сезікті Шардара қаласындағы бірнеше мектептің қазынасына қол салып, мұғалімдердің еңбекақысына бөлінген 17 миллион теңгені қолды қылған. Сөйтіп ақшаны бүтін есеп шотқа аударып алған. Полицияның дерегінше күдікті бұрын қаржы саласында жұмыс істеген. Өткен қыркүйекте жұмыссыз қалған ол оңай жолмен ақша таппақ болған. Айғақты зат ретінде күдіктіден 1,5 миллион теңге тәркіленді. Полицейлер оның басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғын анықтап жатыр. Күдікті адам Алматы қаласында жүрген жерінен Шардарадан полиция бөлімінің жедел уәкілдерімен ұсталып, Шардара аудандық полиция бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазіргі таңда тергеу амалдары Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-бабы 4-бөлігі 2-тармағымен Шардарадан полиция бөлімінің өндірісінде тергеуде.